Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Алматы арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда Қайрат Советбекұлы. Қазір көретіндеріңіз. Шетелге шығарылған бюджет ақшасы қанша елден іздестірілмек, кеден саласында қандай өзгеріс орын алады. Бүгінгі өткен үкімет отырысында тағы қандай мәселелер көтерілді. Алматы облысында арыстан асыраған азамат жауапқа тартылмақ. Ол аң патшасын қай жерде ұстаған, хайуанның ендігі тағдыры не болмақ? Бүгін қазақ поэзиясының ақтаңгері мұзбалақ ақын Мұқағали Мақатаевтың туғанына 90 жыл. Ақын мерейтойына орай президент Твиттер парақшасында барша қазақстандықтарды құттықтады. Алматы облысы білім басқармасының басшысы Майгүл Омарова қамауға алынды. Сондай-ақ оның сыбайласы ақпараттық технология орталығының директоры Араппи Меңлібаевта темір торға тоғытылды. Олар қашықтан оқуға қажетті ноутбук алуға бөлінген қаражат есебінен 37 миллион теңгені қалталарына басты деп айыпталуда. Қазір күдіктілерге қатысты сотқа дейінгі тергеу амалдары жүріп жатыр. Қазақстандықтардың ақшасы 100-ден астам елде іздестіріледі. Ол туралы бүгін қаржы министрі Ерұлан Жамаубаев мәлімдеді. Айтуынша, капиталды шетелге шығаруға қарсы іс-қимыл бойынша кешенді жұмыс жүргізілуде. Экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымы мен ұлттық банк арасындағы электрондық мәліметтер алмасу шеңберінде көп жақты конвенцияға қол қойылған. Сонымен қатар министр тауарды дұрыс декларацияламағандарға жауапкершілік күшейтілетінін жеткізді. Толығырақ әріптесім айтады. Елімізде кәсіпкерлер мораторийді пайдаланып салық төлеуден жалтарған. Қаржы министрінің мәліметінше 2020 жылдан бастап тексерулерге енгізілген 3 жылдық мораторий кассалық тәртіпті төмендеткен. Жосықсыз кәсіпкерлер бұл бастаманы салықтан жалтару мүмкіндігі ретінде қабылдап отыр. Тек өткен жылдың өзінде азаматтық бақылау чекті талап ет жобасы шеңберінде мемлекеттік кірістер комитетіне бұзылушылықтар туралы бейне тіркеумен 16,5 мың хабарлама келіп түсті. Осыған байланысты біз мораторий туралы жарлыққа тиісті өзгерістер енгізуді жөн көріп отырмыз. Ал премьер-министр Асқар Маминнің атап өтуінше, декларациялау және көршілес елдер арасында кедендік статистикадағы алшақтық мәселесі әлі де шешілмеген. Бұл ретте тауарларды дұрыс декларацияламаған үшін кеден саласындағы әкімшілік жауапкершілікті күшейту ұсынылды. Мемлекет басшысы тапсырмасы аясында қаржы министрлігі мүдделі мемлекет органдарымен және атамекен кәсіпкерлер палатасымен бірлесіп наурыз айының соңына дейін шекарада заңсыз тауар айналымына қарсы іс-қимылдың кешенді жоспары бойынша тәсілдерді әзірлеп үкіметке енгізсін. Үкімет отырысында кәсіпкерлерге банктердің мобильдік қосымшалар арқылы тұтынушылардан түсетін ақша аударымдарын фискализациялау мәселесіне ерекше назар аударылды. Бұл көлеңкелі экономиканың дамуына сеп болып отыр. Ал сыртқы және ішкі экономикалық жағдай бағытында негізгі кедендік төлемдер бойынша түсімдер төмендеген. Мұнай және металдар бағасының арзандауы есебінен тау-кен өнеркәсібіндегі түсімдер 40% және ғылым мен техникалық сектор түсімдері 29% азайған. Әсіресе Қазақстан-Қытай арасындағы сауда статистика айырмашылығы 45% төмендеген. Асылбек Тойбек, Ринат Утеев, Алматы телеарнасы, Нұрсұлтан. Алматы облысында 26 үйді тонаған ер адам ұсталды. Оның заңсыз әрекетінен келтірілген шығын көлемі 15 миллион теңгеге бағаланып отыр. Ора күндізгі уақытта пластик терезелерін бұрағышпен ашу арқылы жекеменшік үйлерге еніп отырған. Қолды болған заттардың басым бөлігі ұялы телефон мен алтыннан жасалған әшекей бұйымдар. Жедел іздестіру іс-шаралары барысында Қарабұлақ кентінің 36 жастағы тұрғыны ұсталды. Алматы облысында заңсыз арыстан асырап келген қожалық иесі табылды. 8 ақпан күні Талғар ауданының полиция басқармасына белгісіз адам қоңырау шалып, Бесқайнар ауданының тұрғыны жыртқыш аңды ұстап отыр деп хабар берген. Тексеру кезінде ақпарат расталды. Енді полиция 28 жастағы Алматы қаласының тұрғынын арыстанды заңсыз асыраған үшін жауапқа тартпақ. Аң патшасын басқа жерге орналастырғанша арнайы қолхат толтырылып, жыртқыш иесінің қолында бола тұрады. Түркияда автосалон қызметкері өз басшысының шайына COVID-19 инфекциясымен ауыратын адамның сілекейін салып жіберген. Автосалон иесі Ибрагим Унвердидің сөзінше қарамағындағы жұмысшысы өзін осындай ерекше тәсілмен өлтірмек болған. Бұл үшін салон қызметкері вирусы бар сілекейді $70 арнайы сатып алған көрінеді. Алайда жәбірленуші кеселі бар сусынды ішпепті. Кәсіпкер полиция қызметіне жүгініп, артынан қастандық жасаған азамат тұтқынға алынды. Жағдайдың анық-қанығын құқық қорғау өкілдері анықтап жатыр.
Коронавирусқа қатысты статистикамен бөлсек. Эпидемиологиялық жағдайды бағылау матрицасына сәйкес, қауіпті аймақта бүгінде 3 өңір қала бермек. Олар Ақмола және Павлодар облыстары мен Нұр-Сұлтан қаласы. Сары аймақта Батыс Қазақстан, Атырау, Қостанай және Солтүстік Қазақстан облыстары. Өзге аймақтар жасыл аймақта. Сонымен қатар, бірінші тәулікте Қазақстанда коронавирустық инфекцияның 900-дей жағдайы анықталды. Көрсеткіштің көш басында Павлодар облысы қала бермек. Онда 208 адам вирус жұқтырған. Кеше еліміз бойынша 1300 адам сауығып шыққан. Ал 12 науқас COVID-19-дан мерт болды. Ал әлемдегі жағдай келесідей, бүгінгі көрсеткіштер бойынша жаһанның 107 миллионнан астам адама вирус жұқтырған. Індет салдарынан көз жұмғандар саны 2 миллион 300 мыңнан асады. Жұқтыру бойынша алдыңғы шептегілер АқШ, Үндістан, Бразилия, Ресей және Ұлыбритания. Басқа мемлекеттерде де жағдай мәз емес. Абу-Даби билігі елдегі эпидемиологиялық ахуалдың нашарлауына байланысты мемлекеттік қызметкерлерді қашықтан жұмыс істеу тәртібіне ауыстырмақ. Бірінші кезекте 60 жастан асқан және созылмалы ауруы бар қызметкерлер үйден жұмыс істеуге көшеді. Кеңселерде ұжымның 30% ғана жұмыс атқара. Сондай-ақ оларға әр апта сайын ПТР тестін тапсыру міндеттелген. Сеулде және оның маңында орналасқан аудандарда бүгіннен бастап үй жануарларынан ПТР тест ала бастайды. Мұндай шешім Чинджу қаласында үй жануарларынан COVID-19 анықталғаннан кейін қабылданып отыр. Сеул мэриясының өкілі Пак Юмидің айтуынша тест алуға дәрігерлермен қатар ветеринария өкілдері де жұмылдырылады. Егер тест оң нәтиже берсе, ит пен мысықты 14 күндік үй қамақта ұстау қажет. Ал Израильдің Явне қаласының мэрі жергілікті мектеп ұстаздарына шарт қойды. Егер де оқытушы мектепке оралып, сабақ өткізгісі келсе, міндетті түрде коронавирусқа қарсы екпе салдыртуы қажет. Қала мэрі Цви Говари өзінің мәлімдемесінде балабақша тәрбиеленушілерінің түгел дерлік вакцинациялаудан өтпейінше мекеме ашылмайтынын айтты. Қала басшысы мұндай шешімді өңірдегі ахуалдың нашарлауына байланысты қабылдаған. Ел жаңалықтарына ойысайық. Қазақтың мәртебесі биік ақиық ақыны Мұқағали Сүлейменұлы Мақатаевтың туғанына бүгін тура 90 жыл. Осы тұста мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев бұл күннің әр қазақтың шаңырағындағы мерейлі той екенін атап өтті. Мұқағали поэзиясы күллі қазақтың болмыс бітімі. Оның сырлы сезімге толы жырлары қалың оқырманның жүрегінен орын алды. Ақын мерейтойы тәуелсіздігіміздің 30 жылдығымен тұспа-тұс келіп отыр деп жазды президент Твиттер парақшасында. Айта кетейін, қазақ поэзиясының мұзбалағы 1931 жылы ақпанның 9 күні Нарынқол өңірінің Қарасаз ауылында дүние есігін ашқан. Ағылпа жерді жапқанда, ағаштар сырға таққанда, бозарып атқан ақтаңда, бозарып тұрып ақпанда, есіңе мені алғайсың. Бір ғасырда бір туатын ұлын еске алған жұрт осынау күні ақынның туған жері Қарасаздың төрінде бас қосты. Өлең оқылды, ән айтылды. Мұзбалақтың шығармашылығы дәріптеліп, өмірінен сыр шертілді. Шетерлі үлгезде, сонда мына қалыптан шыға, шеңберден шығуға болмайтын замандарда жұрттың ішіне толған зармығын, шер шеменін Мұқағали өзінің жеке жан күйін ішімен астастырып, жырлайып жаза білді. Мерекелік кеште ақын шығармашылығына арналған түрлі байқаулардың қорытындысы жарияланды. Өнер әлемін, өлең әлемін кезген жұрт Қарасаздағы ақын мұражайына бас сұғып, Мұқағали өміріне бір саяхаттап қайтты. Алмалы ауданында биыл мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған коррекциялық орталық ашылады. Жағымды жаңалық бәрінен бұрын ерекше білім беру қажеттіліктері бар балалар мен олардың ата-аналарын қуантты. Бұл туралы бүгін аудан әкімі Серік Құсайынов есептік кездесуінде мәлімдеді. Одан бөлек, әлеуметтік желілер мен Zoom платформасы арқылы мәселесін айтып хабарласқандар да көп болды. Тікелей эфирге бірнеше басқарма басшыларымен бірге қала әкімінің орынбасары Ержан Бабахұмаров қатысып, тұрғындар сауалын тыңдады. Шагабодинова көшесінде тұрамын. Менің қояйын деген сұрағым сізге. Біздің көшеміздің бойында өсіп тұрған мынау ағаштардың әбден тозығы жетіп, қурап кеткендігі. Сондықтан да сіздерден өтініш, осы қураған ағаштарды, бұтақтары салбырап, сынып, жан жағына шашырап түсіп жатыр. Қауіпсіздік туғызып жатыр. Мүмкін болса осы ағаштарды тазалап, алып кетсеңіздер деген өтініш. Барлық біздің ауданда ағаштың бәрі бізде бақылауда. Қазір көктемде біз сіз айтқандай ағаштың бәрін бұтағын қырқып, оның ішінде жа қураған ағаштың бәрін зерттеп,
кураған ағаштың бәрін кешіп тастаймыз. Сіз айтқан тура сол адрес бойынша біз жұмыстарды жүргіземіз. Сондай аудан әкімі өткен жылға атқарылған жұмыстарға да тоқталды. Жұмыспен қамту жол картасы 2020 жобасы аясында 12 жоба жүзеге асып, мыңға жуық жұмыс орны құрылып, 11099 адам тұрақты жұмыспен қамтылды. Бюджетке қатысу бағдарламасымен 15 жоба мақұлданып, 160 тұрғын үй аулалар абаттандырылды. Ұзындығы 15 шақырымға жуық, 19 көшенің жолы жаңартылып, 8 шақырым жүргіншілер жол салынған. Құрметті көрермен, әзірге айтар ақпар осындай болды. Сағат 19:00-де қорытынды жаңалықтарда қайта қауышқанша.